Сәлеметсіздер ме, құрметті ата-аналар мен балалар. Жаз мезгілінде үйде, көшеде және интернетте қауіпсіздік ережелерін сақтау аса маңызды. Жолды тек жаяу жүргіншілер өткелі арқылы өтіп, жан-жағыңызға мұқият қараңыздар. Велосипед немесе самокат тепкен кезде міндетті түрде қорғаныш дулығасын киіп, жол қозғалысы ережелерін сақтаңыздар. Жол үстінде телефонға алаңдап, құлаққап пен музыка тыңдауға болмайды. Бұл өмірге қауіпті. Ашық терезеге жақындамаңыздар және москитонына сүйенбеңіздер. Ол құлап кетуден қорғамайды. Тек рұқсат етілген жерлерде және үлкендердің бақылауымен ғана суға шомылыңыздар. Бейтаныс жерлерде суға сүңгімеңіздер және жағалаудан алысқа жүзбеңіздер. Балалар лагерінде демалу кезінде қауіпсіздік ережелерін сақтап, қайда бара жатқандарыңызды ересектерге әрдайым хабарлап жүріңіздер. Кәмелетке толмаған балалардың түнгі уақытта ата-анасының немесе заңды өкілдерінің қарауынсыз көшеде жүруіне болмайды. Бейтаныс адамдармен сөйлеспеңіздер, олардан ештеңе алмаңыздар және олармен бірге ешқайда кетпеңіздер. Егер қауіпті жағдайды сезсеңіздер, бірден ересектерден немесе полиция қызметкерлерінен көмек сұраңыздар. Күмәнді сілтемелерге өтпеңіздер және интернетте бейтаныс адамдарға жеке мәліметтеріңізді бермеңіздер. Қарапайым қауіпсіздік ережелерін сақтау денсаулық пен өмірді сақтауға көмектеседі. Өздеріңізді және жақындарыңызды қорғаңыздар. Құрметті ата-аналар мен балалар, елімізде жыл сайын 180 мыңнан астам бала жарақаты тіркеледі. Оқиғалардың басым бөлігі көшелерде, ойын алаңдарында, саябақтарда, су айдындарының маңында және демалыс орындарында орын алады. Тек 2025 жылы суға шомылу маусымында 125 адам суға кетіп қаза болған, оның 39-ы балалар. 36 мыңнан астам жол-көлік оқиғасы тіркеліп, салдарынан 285 бала қаза тапқан. Сонымен қатар балалардың терезеден құлау фактілері де өзекті болып отыр. Биыл осындай 65 жағдай тіркеліп, 10 бала қаза болды. Жазғы демалыс кезеңінде кәмелетке толмағандардың түнгі уақытта ересектердің қарауынсыз үйден тыс жерде жүру фактілері де көбейген. Өткен жылы осындай құқық бұзушылықтар үшін 130 мыңнан астам ата-ана жауапкершілікке тартылса, биылдың өзінде 38 мыңнан астамы жауапқа тартылған. Балалардың қауіпсіздігі әрбір ата-ананың басты міндеті және қоғамның ортақ жауапкершілігі. Назарларыңызға рахмет. Әрбір адамның қауіпсіздігі мен амандығы біздің басты міндетіміз.